Мегаполисте көше суретін салудан жастар арасында фестиваль ұйымдастырылды. Алғаш рет өткізілген шараға ұшқыр қиялы мен талантын үйлестіре білген 70-тен астам жас қатысып сынға түсті. Салынған суреттердің мәні мен тартымдылығына мән берген сарапшылардың жоғарғы бағасына ие болған 10 қатысушы балон краскалар арқылы өз қиялынан туындаған түрлі суреттерді қайта бейнеледі. 14 пен 29 жас аралығындағы жастардың қатысуымен өткен фестивальдің негізгі мақсаты граффити өнері мен жастар арасындағы суретшілік өнерді дамытып, сонымен бірге әлеуметтік тақырыптарды көтеру. Бір күн бойы өтетін суретшілер сайысында топ жарған үздіктерге 300 мың теңге көлемінде сый-сияпат тапсырылмақ. Фестиваль барысында суреттерді қылқаламен сөйлеткен талантты жастар үздік атануда көздеп отыр. Бұл тұста бірқатар өнер иелерінде әуезді әндер мен қатысушыларға көтеріңкі көңіл күй сыйлады. Жалпы суреттердің барлығында арнайы осы қазір жастардың арасындағы әлеуметтік мәселелер сарапталған. Оның ішіне ерте жүктілігі, жастардың еріктілер жылы, жастар жылы деймін, сол тематикалар, одан бөлек мына зорлық-зомбылық фактілеріне ұшыраған жастар, жастардың әлеуметтік желіге тәуелділігі сияқты қоғамның өзекті тақырыптары қозғалған. Жалпы суреттердің барлығы өзіндік бір мәнге ие. Соның ішінен шын мәнісінде салынып, осы байқаудан естелікке қалды ау. Немесе бір қарағанда жаңағыдай тақырыпты түсіне дау деген суреттердің барлығын іріктеп алдық. Қатысушыларға жалпы сәттілік тілеймін.